Қадірлі достар, шын жүректен сіздерді ашылу рәсімменен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Осымен 15-ші рет әлемдік кино өнерінің майталмандары мен үздіктері елордамызда бас қосуда. Халықаралық Еуразия кинофестиваліне арнайы келген қонақтардың бірі, Ресейдің еңбек сіңірген әртісі Дмитрий Дюжев те жанкүйерлермен кездесіп бір қуантты. Я уже во второй раз в... Мен Қазақстанның астанасына екінші рет келіп отырмын. Өткен жылы Евгений Онегиннің спектаклімен Астанада болсам, биыл Нұрсұлтандамын. Маған елорданың жаңа атауы ұнады. Небәрі екі рет келсемде, бұл қала қатты ұнайды. Ұшақтан көргенімде де жазық даладан айсберг сынды елорда ерекше көзге түседі. Шынымды айтсам, сіздердің астаналарыңыз адам тұру үшін өте қолайлы жері. Мне это очень понравилось. Дмитрий Дюжев 2000-шы жылдары хит болған «Бригада» фильм арқылы көпшілікке жақсы таныс. Ал атағы Дмитрийден кем түспейтін ресейлік актер, әнші Антон Макарский елімізге алғаш рет келіпті. У меня сегодня праздник. Мен үшін бүгін үлкен мереке. Себебі мен бірінші рет Нұрсұлтан қаласындамын. Маған бұл қаланың әдемілігі ерекше көрінді. Тарихи жәдігерлеріңізді пайдалана отырып, жаңа технологиялармен астаналарыңызды ерекше етіп әрлегенсіздер. Осы сапарым естен кетпейтінін атап өткім келеді. Оған бір себеп Еуразия кинофестивалі. Әйгілі Нотр-Дам-де-Пари мюзиклімен танылған Александр Макарский осылай ағынан жарылса түрік фильмдерін сүйіп көретін қалын көрермен үшін танымал актер Бурак Өзчевиттің келуі тосын сый болды. Мәрабалар, әркізе әкшамлар. Түркиеден әпінізе сәламлар кетірдім. Билғы Еуразия фестивалі тек танымал қонақтарымен емес, бағдарламасымен де ерекшеленеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, конкурсқа Америкадан бастап қиыршығысқа дейінгі елдерден 60-қа жуық жұмыс келіп түскен. Ал қазылар алқасы 3 құраммен жұмыс істейді. Олардың арасында шетелдік сарапшылардан бөлек отандық танымал кинорежиссер Талғат Теменов те бар. Мен алдымен киносүйер қауым елге қала бердік, Қазақстанның имиджіне ең негізгісі бұл көрерменге керек. Оның үстіне кино фестиваль тек қана кино көру емес, бұл ең алдымен тәжірибе алмасу, жаңа өздерінің әріптестерімен сұхбаттасу, олармен пікір алысу және жаңа бірнеше мемлекеттермен қосылып кинолар түсіреді. Ол осыған керек. Бұның ең тағы бір қасиеті, бұл біздің жастарға керек, студенттерге керек, жас режиссерларға, жас актерларға, жас сценаристерге, соларға керек. Кинофестивальге ұсынылған туындыларды көрсету 1-ші шілдеден бастап 6-ші шілдеге дейін жалғасады. Одан бөлек танымал кинематографистердің шеберлік сыныптары да ұйымдастырылған.